Жамбылдық жастар бүгін өздерін толғандырған мәселелерін не қатысты жауап алды. Өйткені түрлі саладағы түйткілді мәселелер бойынша тиісті өкілетті органдар бірлесе кең ауқымды түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Сансаланың тізгінін ұстағандар өңірдегі он аудандар алапты. Мақсат ауыл жастарына әр бағыт бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Айталық білім басқармасының мамандары ұлттық бірыңғай тестілеудің талаптары мен тегін кәсіптік техникалық білім алудың жолдарын айтса, ал ауыл шаруашылығы басқармасы дипломмен ауылға бағдарламасының басымдықтары туралы баяндаған. Ал бүгін ауыл жастарына кеңес беріп келген мамандардың керуені таразға табан тіреді. Кеңес беру орталықтарынан бөлек, жастардың діни сауаттылығын артыру бойынша, пробацияда жүрген жастарды әлеуметтендіру мәселелері бойынша да басқа да форматтағы кездесулер өтіп жатыр. Арнұр Шалабаев колледж студенті. Автокеруен келеді дегенде ести сала ерте келіп күтіпті. Ол болашағын ауыл шаруашылығымен байланыстырғысы келеді. Жеке кәсіп ашып нәсібін көрсем дейді. Ал бүгін ол өзін толғандырған сұрақтарға мардымды жауап алдым дейді. Біз осы керуендерін жиі болғанын өте қатты қалаймыз. Себебі біздің көкейімізде жүрген сұрақтарды осы жерден біліп жатырмыз. Елбасының жолдауында жастардың жасампаз болашағы бас айтылған. Сол үшін де жастар саясаты мәселелері басқармасы мамандары жастар үшін әлі де жасарымыз көп дейді. Аят Асқарбекұлы, Ардақ Мақатов, 77 News.